Маңғыстауда көктемгі әскер қатарын 560 жас толықтырып, жоспар 101,5%-ға орындалды. Бұл туралы облыс әкімінің төрағалығымен өткен жиында айтылды. Сондай-ақ шара барысында қорғаныс бөлімшелері мен әскерге шақыру пункттерінің инфрақұрылымын жақсарту мақсатында ғимараттардың құрылысы мен жөндеу жұмыстары талқыланды. Сонымен қатар көлікпен жабдықтауға қатысты мәселелер де айтылды. Өңір басшысы аталған ұсыныстарға қатысты тиісті шаралар қабылданатынын атап өтті.